Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Тағы да иншаллах салауат айтуды жалғастырайық. Бүгін 25 наурыз. Мінекей сағат түстен кейін қазір күн жылы. Ал салауат айтуды да жалғастырамыз. Аллахумма салли ала сайдина Мухаммад. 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 Аллахумма салли ала Мухаммадин ва ала али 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 Мухаммад. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الحبيب المحبوب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله. Süykті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Süykті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Süykті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Салауатты қазақ тілінде де айтқан абзал. Қазақ тілінде шамалы сезініп айтасың, түсініп айтасың, мағынасына мән беріп айтасың деген секілді. Ортасында өз тілімізде қосып отырайық. Енді мынау менің арнам жаңадан ашылып жатқан арна болғандықтан мен әрбір видеомда сіздерге ескерте кетемін, оны айып етпеңіздер. Бұл біздің осы ашылған каналымыз осылай ер азамат болғасын көлікпен қала ішінде шаруалармен анда-мында көп жүреміз арлы берлі. Енді осы бос отырған уақытта бұрын мен музыка тыңдайтынмын, ән тыңдайтынмын. Немесе ойымыз жан-жақта, сан-сақта отырады ғой. Бірдеңе ойлап отыратынбыз. Сол уақыттың бәрін қазір салауатты ұнатып, салауатты құндылықтарын түсініп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды жақсы көре бастағасын, енді шамалы иманымыз толыға бастағасын ба, мен қазір енді өзім әдетке айландырып жүрмін. Осы каналды ашпағаннан бұрын, осы видеоны түсірместен бұрын, мен енді осылай жүріп отырғанда, барған жерімнің бәрінде осылай машинада салауат айтатынмын. Истихфар, салауат. Сосын маған ой келді. Енді мен бір адамдарға кішкене
үлгі қылсам деп ойлаймын ба, мені көріп қайталап осындай Аллах толықтаған пайғамбар саллаллаху салауат айтқан осындай жандар көбейсін, оларға мотивация болсын деп ойладым ба. Білмеймін, осы іспен, осы амалмен бөлісуді жөн көрдім. Маған ұнайды осы салауат айтып жүру. Білмеймін, жүрегім нұрланады. Өмірге деген бір маған сенімділік пайда болады, құлшыныс пайда болады. Жүрегім бір рахат күйге кешеді. Басымдағы бар бір проблемаларым, мұңдарым, қиындықтарым деп айтайын ба, сынақтарым жеңілденген сияқты болады. Өзімді басқаша сезініп, басқаша әсер аламын. Өмірге деген көзқарасым өзгереді. Сондықтан мен осы салауат айтуды үнемі жалғастырып айтамын. Сондықтан сіздермен бірге айтқым келеді. Менің оқырмандарым көп болып, менімен бірге айтуын қалаймын. Сондықтан құрметті достар, бірігіп айтайық. Біздің арнаның ашылу себебі осылай. Салауат зікір арнасы. Енді салауатпен бірге зікір дегеніміз енді Алланы ұлықтау ғой. Алладан кешірім сұрау, Алладан ұялу, Алладан қорқу. Астағфируллах деп көп айту керек. Истихфар. Бірге айтайық иншалла. Астағфируллах, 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 астағфируллах әл-азим, астағфируллах әл-азим, астағфируллах әл-азим, астағфируллах әл-азим, астағфируллах әл-азим, астағфируллах әл-азим, астағфируллах әл-азим ва атубу илайк, астағфируллах العظيم وأتوب إليك أستغفر الله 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 العظيم وأتوب إليك. Осылай Раббым кеш мені, Раббым кеш мені деп кешірім сұрау керек. Енді бір адамдар ойлайды шығар, біз не үшін кешірім сұрауымыз керек деп. Олай емес, біз кешірім сұрауымыз керек. Біздің ата бабамыз үшін мен өзім кешірім сұраған жақсы көремін. Ата бабамызда кінә болған шығар. Кінәсіз адам жоқ, адам періште емес, пенде. Ата бабамыз үшін кінәсін кешірім сұраймын. Ата анам үшін кешірім сұраймын. Өзім үшін кешірім сұраймын. Жақындарым, туыс туғандарым үшін кешірім сұраймын. В общем, біздің кешірім сұрауға тиістіміз. Біз кешірім сұрауға тиістіміз, міндеттіміз. Күнделікті біз көзбен де кінә жасап атқан шығармыз. Құлақпен де кінә жасап атқан шығармыз. Тілмен де кінә жасап қоямыз. Пендешілікке салынамыз. Сондықтан біздің кінәміз көп. Сондықтан үнемі кешірім сұрауымыз керек. Ішіп атқан тамағымыз, білмеймін, біз қазір тазамын, пәкпін деп айта алмаймыз. Бұрынғы өткен кінәларымыз бар. Сондықтан біз үнемі кешірімде сұрауда болуымыз, кешірім сұрауда болуымыз керек Алладан. Ал құрметті достар, мен тағы бір жерге келдім, дүкенге қазір кіріп шығамыз, сосын жалғастырамыз иншалла. Достар, біз жалғастырамыз. Астағфируллах, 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 астағфируллах. أستغفر الله العظيم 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 وأتوب إليك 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 أستغفر الله العظيم وأتوب إليك
Estağfirullah azim ve etûbü ileyk. Tabi o yerden tағы тоқтата тұрамыз.